Бүгін Петропавлда 3000-ға жуық бала бірінші сыныпқа барды. Қазіргі жағдайға байланысты оның 1700-ден астамы мектеп қабырғасында. Қалғаны қашықтықтан оқиды. Жалпы облыс орталығында 846 кезекші сынып ашылыпты. Нөмір 23-ші орта мектепте осындай 39 сынып құрылған. Білім күнін балалар мектеп қабырғасында қалай өткізді? Алтынай Қазиқан баяндасын. Бұл жүздері балбыл жайнаған қалалық нөмір 23-ші орта мектебінің бірінші сынып оқушылары. Олар мұғалімдерін мұқият тыңдап отыр. Педагог шәкірттерге қабылданғанына 25 жыл толған ата заңымыздың мән маңызын баян етуде. Бірінші қыркүйек әр бала үшін ерекше мейрам. Бүгін мектебімізде кезекші сыныптар ашылып жатыр. Білім ошағына келіп, балалармен қауышып жатқанымызға өте қуаныштымыз. Нөмір 23-ші орта мектепте ұйымдастырылған 39 кезекші сыныпта 606 бала оқымақ. Оның 143-ші білім ұясының табалдырығын алғаш аттап отыр. Қауіпсіздік басты назарда. Есіктің алдында жалғастырғандығыз. Клемше төселген, оқушылардың кірген кезде мектеп фельдшері температураларын қадағалайды. Жалпы бүгінгі өтіп жатқан шараға қосалқы кіретін есіктермен шығулар тағайындалған. Кезекші сыныптар түске дейін және түстен кейін оқиды. Сабақ 40, ал үзіліс 10 минуттан тұрады. Үзілісте сыныптар өңдеуден өтеді, яғни дезинфекцияланады. Айта кетейік, балалар бір жерде топтаспаулары үшін әр сыныпқа қоңырау әртүрлі шалынады. Алтынай Қазиқан, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.